Сәлем, достар! Бұл менің нешінші попыткам екенін білмеймін, бірақ мен бұл видеоны қаншама рет түсіріп, қаншама рет өшіріп тастаудамын. Бірақ енді бағам бәрбір де бастау керек, сондықтан да... You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind. Достар, мен бүгін жаңа влогты бастаймын. Бұл менің алғашқы университеттегі оқу апталығы туралы болады. Бірақ алғашқы дегенмен мен үшінші курстамын. Алғашқы үшінші курстағы апталық. Жалпы бүгін менде 6 сабақ болу керек расписание бойынша. Сағат 10-да бізде ұйымдық мінез-құлық деген сабақ болу керек болатын. Алайда расписание бойынша бізде бір мұғалім тұрғанмен порталда екінші мұғалім бізге сабақ беруі керек екен. Сондай келеңсіз жағдайдың кесірінен бізде сабақ болған жоқ. Қазір сағат 12:20-да, яғни қазір 20 минуттан кейін менде сабақ басталады. Бұл сабақ ұйымдық дағдарысты басқару деп аталады. Сабақпен қатар мен үйдің жұмыстарын да араластырып жатырмын. Қазір менде стиралкада кір жуылып жатыр. Одан кейін мен оны жайып, сабағымды оқитын болам. Барлықтарыңа сәлем. Бүгін 3-ші қыркүйек. Мен влогымның екінші күні. Қазір мен почтаға кетіп бара жатырмын. Таңертең тұрдым. Одан кейін завтрак ішіп, тестер жиналып, почтаға шығып кеттім. Короче, сіздерге басынан бастап айтып берейін. Мен жаңа ғана почтаға бардым, бірақ мен, ойлаңыздар, ескі почтаға бардым. Хабарым жоқ екен почтаны көшіп кеткенімнен. Сол үшін мен бір ағайдан сұрап, почтаның жаңа орнына бардым. Кейіннен жолда қарасам, бір магазин, ол үлкен супермаркет болатын, өртеніп кеткен. Оның қасындағы магазиндерге тоже өтіп жатыр екен. Пожарлар, скорый, 104 газ жөндеушілер, барлығы сол жерде. Адам өте көп, машина өте көп, қорқынышты. Сіздерге кішкене ғана видео түсірдім, мен ондай нәрселерден өте қатты қорқамын. Қарағым да келмейді, жүрегім ауыр кетеді. Сондықтан көп тұрған жоқтым ол жерде. Өрттің иісі өте күшті болды, қатты келіп тұрды. Сондықтан мен тез кетіп қалдым. Почтада адам жоқ екен, сондықтан мен кіріп кеттім. И заказымды қарасам, оған келді деді. Сөйтіп қарасам, ол мен ойладым, кітап заказ берген болатын, кішкентай ғана пакетте келетін шыға деп, жоқ, ол үлкен коробкада келді. Мен бұл сайтқа өте разымын. Себебі мен бұлдай упаковкада келеді деп күткен жоқпын. Мен ойладым, менің кітаптарым қандай жағдайда екен қазір деп.
маған өте қатты ұнап тұр. Айтпақшы, бұл мен бірінші заказым почтадан. Мен бұған дейін почтадан заказ беріп көрмеген. Шынымды айтсам, погода өте керемет болып тұр. Қатты салқын емес. Күздің түскенін білдіріп тұр әрине, бірақ өте жақсы. Мен жаңбыр жауып кетеді деп зонтик алып шықтым. Және де джинсовкамды алып шықтым тоң қалмас үшін. Енді оның бәрін көтеріп келе жатырмын. Найс. Көшеде камераны ұстап жүру өте ыңғайсыз, ерсі көрінеді. Біздің адамдар ондайға үйренбеген. Сондықтан маған бәрі қарап жатыр. Маған ыңғайсыздығы болып тұр, бірақ сұрау керек. Мен неге келдім? Енді сіздерге мен кітаптарымды көрсетем. Алдымен распаковка жасайық. A few moments later. 2 hours later. Wow! Мен бұл кітаптарды әлі бері бастамаймын. Себебі қазір мен екі кітап оқып жүрмін. Оның біріншісі «Махаббат қызық мол жылдар» деп аталады, естіген шығарсыздар. Ал екіншісі ол «Крадика художник» деп аталады. Өзі кішкентай кітап. Сол екінші кітапты оқып бітіргеннен кейін осы екі кітаптың біреуін бастайтын боламын. Негізінен «Махаббат қызық мол жылдар» кітабы қазір өте популярный. Себебі оған бізде білесіздер шығарсыздар фильм түсіріліп жатыр. Мен фильм шыққанға дейін сол кітапты оқып бітіргім келеді. Негізінен маған аз қалды. Ал қазір маған эссе жазу керек, себебі сағат 1:30-да менде сабақ басталады, ал мен әлі эссе жазып бастаған жоқпын. Сондықтан... Қысқасы, екі сабақ отырдым, екі сабақ болды. Ал енді... Қазір менде ағылшын басталу керек болатын, кәсіби ағылшын деген. Ал бірақ апайымыз әлі жоқ зумда, сондықтан да, кешіріңдер, сондықтан да мен пока тамақтың заттарын дайындап қояйын деп жатырмын. Кейін үлгермей қалатын сияқтымын барлығы жұмыстан келген кезде, сондықтан алдын ала дайындау керек барлығын. 20 minutes later. Сабақ жоқ. Бізге... барлығымыз отырып, осы жерде сөйлесіп, скрин жасап, мұғалімге жіберетін болып келістік. Егер мұғалімімз бар болса, әрине де. Енді барлығымыз қосылып шығып кеттік. Бізге ештеңе болмайды деген үміттеміз. Енді мен тамақ жасаймын. Тыны шақырын, асықпай, сабаққа көңіл бөлмей. Өте қуаныштым. Thank you.
Біз серуендеуге шықтық. Бүгін күні бойы мен үйде болдым. Таңертең мүлдем көңіл-күйім болған жоқ. Сондықтан да күні бойы кітап оқып, тек қана тоқымаумен ғана айналыстым. Басқа істермен айналысқан жоқпын. Ұйықтадым. Ал кеш болды. Біз серуендеп жатырмыз. Қазір мен Дианаға балмұздақ алып беруім керек. Үшеу. Екеу. Екі балмұздақ алып беруім керек. Мен видеоны тәмамдаймын. Менімен бірге болғандарыңыз үшін рахмет. Сау болыңыздар. Короче, два урока уже.